Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қостанай облысына жұмыс сапарымен барды. Егін науқаны кезінде жасаған сапарында елбасы алқаптардың бірінде болып, жергілікті диқандармен жүздесті. Облыс тынысы мен ауыл шаруашылығының түйткілді мәселелері сөз болды. Мұхтар Ыбырайым тарқатады. Егін ору науқаны қарсаңа. Әлбетте елбасы астықты өңірлердің бәрін аралап өтеді. Биыл солтүстік аймақтарға сапар Қостанайдан басталды. Президент мұндағы Нұртоба шаруа қожалығына келді бірден. Негізгі кәсібі егін шаруашылығы. Дәл осы шаруашылықтың маңайында елбасы қостанайлық ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен кездесті. Облыс экономикасының тасын өрге домалатып жүрген жандар барлығы. Айтпақшы солардың бірі Валентин Дворечинский жуырда өмірден озды. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев бұл кездесуді көңіл айтып, марқұмды еске алудан бастады. Если не приеду, наверное, подумаете, что-то не то. Я очень рад, что я вас вижу, но мне хочется начать с грустного события кончения Валентина Ивановича Дворечинского. Очень сильно расстроило меня, я думаю, всех нас. Это наш друг, товарищ, крупный сельскохозяйственный специалист, работающий во многих постах в республике, со мной рядом больше 30 лет. Мы все его знаем. Давайте помянем его. Трудно представить, что его нету. Каждый раз он встречал, как вы знаете. Елбасы бірден диқандарды тыңдады. Айтар аз емес көрінет көпшіліктің. Мемлекеттік қолдау ауыл шаруашылығына бөлінетін субсидиямен жүйелі бағдарламалардың тиімділігін ортаға салды. Дегенмен басты назарда егін ору науқанына дайындық жұмыстары. Хочу доложить, что с 25 августа мы приступили к этой важной. 25-ші тамыздан бастап егін жинауға кірістік. Егіс алқаптарын барлығында жанар жағармаймен егін ору техникалармен қамтылған. Қамбаларда бидай қабылдауға дайын. Сиымдылығы 7 миллион тонна. Сегодня на открытии заседания парламента. Бүгін парламент сессиясының ашылуында сіз ауыл шаруашылығын дамыту бойынша жаңа міндеттер қойдыңыз. Бізге кооперация бойынша жаңа заң қажет. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілерін біріктіретін салық салу саясатын өзгерту керек. Қостанай облысының диқандары биыл 5 миллион тонна астық жинаймыз деп жоспарлап отыр. Бұл былтырғы көрсеткішпен шамалас. Мамандардың айтуынша экспорттық әлеуетте төмен болмайды. Алтайда облыс 1 миллион тонна ұн мен бидайды сыртқа сатқан. Ел астығының төрттен бір бөлігі осы Қостанай облысына тиесілі. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндіру бойынша да алдыңғы қатарда. Тоқ мелісмек емес мұнымен. Индустриялық аймаққа айналсам деген игі мақсат тағы бар. Алайда үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде бой көтерген нысандардың бір сыпырасы тиісті деңгейде жұмыс істемей тұр. Мұны елбасы қадап айтты. Как мне докладывают из введенных объектов программы индустриальные, один простаивает, 6 загружены меньше, 40%, на 20 выпуск еще не планировался. А если ты, Рентаев, ты это знаешь, да? По чем дело? Мы с таким области, у нас есть план. По каждому предприятию, в принципе, мы уже отработали. Я думаю, что до конца года большинство заработает. Там он неэффективный собственник, он изначально неправильно поставил менеджмент. Но мы недавно с Казагро провели там встречу с арабским инвестором, и буквально в течение 2-3 месяцев этот вопрос будет решен. 12 тысяч тонн мяса птицы, он, конечно, нам очень необходим. Вот о чем это говорит? Если бы отдали другой области, эта птицефабрика работала бы. Значит, вы с области поставляете требования, просьбу республики, дайте деньги вот на то у нас все будет отлично. Выделяются деньги. Вот хорошо, что у государства такие деньги есть. И это деньги разбазариваются. Так нельзя работать. Президент қойған міндеттерді орындау үшін қарапайым диқандардың да әкімшіліктің де қауқары жетіп артылады. Ауыл шаруашылығының алыбы саналатын аймақтың алдында тұрған мақсат көп екенін ұмытпаған абзал. Сохранить зерно, сохранить овощи, картофель и обратить внимание заготовки кормов. Осының барлығын істесеңіздер, облыстың жағдайы дұрыс болады. Мұхтар Ыбырайым, Батырбек Ғаділбек, Дулат Ентебеков, Қостанай облысы, президент телерадио кешенінің көмегімен.